1960 жылы Теміртау қаласында Магнит әдеби бірлестігі құрылды. Оның құрамына поэзия мен прозада өздерін сынап жүрген теміртаулықтар кірді. Әр кезеңде бірлестіктің қатысушылары Евгений Аксиненко, Дмитрий Оскин, Яков Захаров, Эдуард Широкобородов, Леонид Шупиков, Григорий Григориади, Любовь Шашкова және басқалары болды. Магнит әдеби бірлестігі үш ұжымдық жинақ шығарды. Онда Теміртау қаласы, Қазақстан магниткасы, Теміртаудың тағдыры мен сезімдері жырланды. Өткен заман мен қазіргі магниттіктерге арналады. Любимый нет. И жизнь постылой стала. Не мило все. Леса, холмы, поля. Одно осталось. Размножить о скалы свою кефару и прощай, земля. А может, в глубине пещер Тенара, где воды Стикса медленно текут, семь струн твоей божественной кефары внимание Аида привлекут, и он на уговоры Персефоны, склонясь, вернет любимую твою. Дерзай, Орфей, любовь свои законы перенесла через стиксову струю. Когда ж она скользя, а ты шагая, из недр пещеры устремитесь ввысь, то я тебя всем сердцем заклинаю. Не оглянись, Орфей, не оглянись!